Сал бұл екі ел, Ресей мен Беларусь бізге бәсекелестіктен қорқатындай бір ел емес. Бәсекелестік бар. Иә, бәсекелестік бар, бірақ сол бәсекелестіктен жеңіліп қалам, бет қаратпай олар бен жағы жойып жібереді деген ол ел емес қой. Ол үшін тағы бір принцип жұмыс жасау керек. Жалпы интеграция теориясында мына субсидиарлық деген принцип бар. Өте күшті принцип. Мына Еуропалық одаққа біз көбінесе мысал келтіреміз ғой. Еуропалық одақта осы субсидиарлық принцип өте күшті жұмыс жасайды. Себебі ол не деген принцип? Ол мынау барлық мәселелерді, экономикалық, шаруашылық мәселелерді ең төменгі деңгейде шешу керек. Шешілмесе, жоғарғы евразиялық сотқа береміз, тағы кете береді. Бірақ сол принцип бізде өкінішке орай жұмыс жасамайды әзірше, бірақ болашақта егер ол принцип жұмыс жасайтын болса, онда мына алыс беріс күшейіп, біздің экономикамыздың дағы қазіргі кедергілер жойылады деп ойлаймын. Сондықтан да менің ойымша белгілі бір стандартқа көшеді дейсіз ғой, мысалы ең төменгі. Өйткені стандарт көшуіміз керек. Мен айтайын, біз қазір кедендік одаққа кіргеннен ақ тәуелсіздігіміздің бір бөлігінен айырылдық. Нақты. Жаңа біз еуроодақты мысалға келтірдік та, осыдан 4 жыл бұрын еуроодақта үлкен бір не болды, пікірталас болды. 28 ел әрбір құжаттарды 28 тілге аударады екен, 28 аудармашы әркім ұстайды екен, осының қажеті бар ма? Бұл енді бәріміз бір одақтың астындамыз ғой, бәріміз бір тіліне, екі тілменен ғана жұмыс істейік деген. Осы біраз айқай болды. Біраз жаңағы үлкен саясаткерлер дау шауып болды да ең артында айтты, жоқ. Біздің әрқайсымыздың жеке мемлекетпіз. Жеке мемлекеттің өзінің мемлекеттік тілі бар. Осы міндетті түрде сақтану керек. Мейлі қанша аударма ұстайық тағы басқа дейін. Біз кедендік одаққа кіргеннен кейін барлық жерде тек қана орыс тілінде кедендік құжаттардың бәрі жазылуға көшілді. Біз айырылдық. Менің есіме Лениннің сөзі түседі да, қанша кей уақыттарда неткенме. Ленин 20-шы жылдары ма ұмытпасам, ұлттық автономия туралы жаңағы мақаласында былай дейді да, ол уақытта бір одақ кеңес үкіметі, соның өзінде ол былай дейді. Келешекте дейді, теміржол бірлестігі, пошта бірлестігі деген фискалдық сылтаулар мен, фискалдық деген мемлекеттік сылтаулар мен дейді, республикалардың ұлттық тілі жойылып, орыс тілі ғана жоғары болуы мүмкін деген қорқынышын айтады Ленин. Біз қазір осы Лениннің айтқан қорқынышы біздің қазір тұр біздің алдымызда да. Ертең мысалы оңтүстік қазақ тілін көтере алмай мемлекет тілі белгілі деңгейге жетпей отырған уақытта, иә, қазір көптеген жаңағы Ресейдің фирмалары келіп жатыр, ашып жатыр, тағы басқа қылып жатыр да, біз тағы да жаңағы аталауып іріп өзіміздің мемлекет тілдің жұмыс істеу деңгейі барлық қоғамдық салада өзінің деңгейінде мемлекет десең де жұмыс істеу жоғалуы әбден мүмкін. Мен әлі білмеймін, өйткені себебі жаңағы еуразиялық одақтың құжаттарын әлі көрген жоқпыз. Сол құжатта осы мәселе айтылған ба? Дегенмен шешуші мысалы департаменттерде бізге теңдей бөлінген дейді, мысалы шешуші департамент. Шекарадан өткен уақыттарда, заттарды ауыстырған уақыттарда кедендік одаққа кіргеннен кейін тек мына бәрі орыс тіліне көшіп кетті. Біз оны сақтап қала алмадық, мүмкін оны жаңағы не дейді, соны жұмыс істейтін адамдар сол уақыттарда соны қорғап қалу керек шығар. Иә, біз бір неміз, бірақ әркім өзінің жаңағы ең болса еуроодақ ол бізден гөрі біріккен елдің өзі әрқайсы өзінің мемлекеттік тілін сақтап отырып жұмыс істесе, біз қалайша өзіміздің мемлекеттік тілді сақтай алмаймыз? Неге біз мемлекеттік тілден ұтыла қоймаймыз деп ойлаймын. Мысалы тауар айналымы болған кезде, мысалы Ресейдегі Москвада өндірілген зат бізде сатылса, біздегі өндірілген зат сатылса, сол үш елдің ғана жаңағы тілі тауардың белгісінде. Жоқ қой, ол енді қазір екі жылдан астам өтіп кетті кедендік одақ. Қазір қарап көр, жоқ. Кез келген мысалы қазір біздің көптеген сарапшыларымыз Қазақстан кедендік одақтан шығу керек дейді да. Өте қате пікір. Неге? Себебі кедендік одақ ұйым емес. Кедендік одақ интеграцияға баратын жол, кезең. Кедендік одаққа қазір мүдделі мемлекеттер өте көп досеке. Түркия, Қырғыз елі, Қытай келеді. Олар кіріп, біздің елді таза тұтынушы қоғамға айналдырғысы келеді. Кіргісі келеді. Өйткені олар үшін өте тиімді кедендік одаққа. Кедендік одақтың шекарасы кеңейсе, ол жоқ, өндіреді ғой. Мысалы, өнеркәсіптер тек солардан өнімді, дайын өнімді ғана алып отырамыз. Ол мәселе онда емес. Кедендік одақтың ішінде олар кіргісі мүдделі. Сондықтан біз неге оған мүдделі емеспіз? Біз онда сонда тұрмыз ғой. Керісінше басқа мемлекеттер мүдделі, экономикасы дамытып отқан. Біз сонда неге одан қашуымыз керек? Біз керісінше оны өз пайдамызға, өте шебер пайдалануымыз керек кедендік одақтың мүмкіндіктерін. Ал екіншіден одан кейінгі кезең жаңа интеграциялық бірлестік одақ. Енді әрине бана досекең айтты, мынау тек экономикалық одақ деп біз қазір айтып жатырмыз. Сағынтаев мырза айтты, бір ортақ валюта болмайды деп. Бірақ кеше ғана Шувалов мырзаның интервьюін мен тыңдадым. Ол айтты, болашақта ортақ валюта болудан қашпау керек деді. Енді 4-5 жыл бола ма, 10 жыл бола ма? Енді Еуропалық одақтың тәжірибесін қарасақ, олар бұл үрдіске 40 жылдай жүрді. Бірінші экономикалық одақ құрылды, одан кейін
жаңа валюталық одақ, ортақ сыртқы саясатты қалыптастыруға қазір кірісті. Бірақ ортақ сыртқы саясатты қалыптастырғанда бұлар әлі 14 жыл сонымен күресіп жатыр. Әлде де қалыптасқан жоқ. Бірақ олар осы үрдісті дамытуда. Сондықтан да үрдіс дұрыс. Егер де интеграциялық евразиялық интеграциялық одақ шеңберінде біздің экономикалық әулетіміз күшейетін болса, әрине бұл жерде ең бұл қауіптісі, яғни Америка Құрама Штаттары да басқа да сарапшылардың бірі Ресейден бізді сақтандыратыны, олар сіздер дейді, евразиялық интеграциялық одақ құрған кезде, сіздер еркін саудаға кедергі жасайсыңдар дейді де. Осыны ұстап алып отыр. Жоқ, және қазір кедергі жасап отыр ғой кедендік одақта. Жоқ, мысалы Қытайдан келетін заттар кедендік одаққа дейін қанша пайыз ет алатыны, одан кейін барып қанша пайыз. Бұл мәселелерді реттеуге болады. Кеше өзіне кейін, жоқ, біз былай мәселе, былай ғой. Біз қазір дүниежүзі сауда ұйымынан мүше болғалы отырмыз. Дұрыс. Ресей біздің шартымызға көнді. Өйткені Ресей дүниежүзі сауда одағына кіргенде кедендік нелерді өте көп немен қабылдатты. Қазақстан біз түсіріп жібердік. Сонда олар айтты, енді біздің қазақ әріптестеріміз осындайға келіп отыр, енді біз мүдделіміз Қазақстанның кедендік дүниежүзі сауда ұйымына мүше болуына. Біз міндетті түрде мүше болуға, әйтпесе біз ұтыламыз. Онда ұтыламыз, егер мүше болмасақ. Сондықтан да біз Ресейдің әулетін пайдаланып, жаңағы қарсыластығын пайдаланып, керісінше қолдауын алып, біз әлем дүниежүзі сауда ұйымына кіруіміз керек. Сонда көптеген мәселелер реттеледі. Жаңағы темір жолда, жаңағы көлік мәселесі де барлығы реттеледі. Автобаз монополист болмайды уже. Монополист бола алмайды, өйткені біз дүниежүзі сауда ұйымының сотына шағымданамыз, егер біздің құқығымыз бұзылып жатса. Ресейдегі де, Беларусияда қара шаруаның да жай-күй біздің қазақ шаруасында бірдей ғой мысалы. Әлеуметтегі барлық технология қолжетімділігі барлығы мысалы. Бұлай да мысалы Еуразия деген сөздің өзі термин, Еуразиялық одақ деген. Шындығында дұрыс айтып отырым, осыдан бір жарым жыл бұрын Қытай кіргісі келді, оларға жоқ деді. Түркия кіргісі келді біздің президенттің ауыз арқылы, оған да жоқ деді. Неге? Еуразияда жатқан жоқ бұлар. Әңгіме Еуразиялық одақ, ертең Жапония кіргісі келетін шығар, ертең Корея кіргісі келетін, өйткені Еуразиялық одақ. Әңгіме Еуразиялық одақ. Экономикамыз біркелкі емес қой біздің. Жоқ, ертең біздің экономикамыздан төмен. Жоқ, ертең. Жоқ, жоқ. Салықпен ғана жатсақ, ертең. Дұрыс, ертең менің ойымша мына Еуразиялық одаққа қырғыздар бізден өте төмен экономикалық орында кіруі әбден мүмкін. Арменияның кіруі мүмкін. Бір нәрсесі жоқ, ешқандай өндіріс орындары жоқ. Сондықтан әңгіме барлығы бірдей елдердің бірігуі емес бұл. Бұған дейінгі айтқан ресми мәлімдемелер оның бәрін жоққа шығарып отыр ғой, ол көзқарастың бәрін. Әзірге енді сосын екіншіден де дәл болжам ғана болып отыр. Осындай еуроодаққа кіретін уақыттарда барлық елдер референдум өтеді да, мысалы білеміз иә, мысалы Ирландия қарсы болды, тағы басқа болды барлық жерде. Бұл үлкен мәселе, жаңа өзің айтқан, бұл ғасырлық үлкен мәселе. Неліктен халық осыған араласқан жоқ? Неліктен халық соларға дайындалып жатқан жаңа құжаттардың бәрін әлі күнге дейін көрген жоқ деп көптеген жаңағы адамдар әлі күнге дейін айтып жатыр. Ол әлі жасалып жатырған шығар, тағы басқа. Бірақ негізгі жаңағы концептуалды мәселелерін біз әлі күнге дейін білмейміз. Жаңа мен айтқан, мен мысалы тіл мәселесі жаңа қызықтырады. Осындай мәселенің ішінде тауар айналымы кезінде тілдің сақталу мәселесі мысалы мені қызықтырады. Қысқасы осылардың бәрі қалай шешілді, халық білмейді. Референдум жөнінде таке мен сәл келіспеймін пікіріңізбен. Референдум өткізген кезде референдумды Еуропалық одаққа Англияның мүшелігі болуы кезінде ғана өткізілді. Өйткені ағылшындардың өте қатты қарсылық болды Еуропалық одаққа басында. Континентальды басқа мемлекеттердің үкімет басшылары олар осы өзінің дәлелдеп экономикалық тиімді екенін, ортақ Еуропалық нарық құру керек екендігін түсіндірді де, және халық оған қарсы болған жоқ. Ортақ валютаны енгізген кезде француздар қандай қарсы болды, немістер қалай қарсы болды, бірақ дәлелдеп берді. Сарапшылар, басқасы тиімді екен. Қазір евро дүниежүзіндегі ең мықты валютаның бірі. Сондықтан да болашақта, егер де Евразиялық экономикалық одақ өзінің принципті ұстай отырып, әрине ол мынау нелерін дамытып отырсақ, біз одан ұтылмаймыз. Керісінше біз оны өзіміздің пайдамызда пайдалануымыз керек. Осы орайда әрине біз Москваның экономикалық несінде қалып қоймас үшін біздің экономистер мықты болу керек, және біз ондай саластар болады дәке міндетті түрде, бірақ сол кезде біздің ұлттық нарығымызды бізге тиімді екендігін дәлелдеп шығатын, қорғап шығатындай маманда, және соған жұмыстану керек. Олар тек ұлтшылдар ғана. Жоқ, ұлтшылдар мен экономистер. Бүгін біз Евразиялық одақты келешегін талқыладық. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.